Сіздер Дархандала жобасын көріп отырсыздар. Қазақстанның ірілі-ұсақты қалалары мен ауылдарын шарлап жүргендегі мақсатымыз – сіздерді еліміздің таңғажайып сұлулығымен таныстыру. Туған жерге деген махаббат біріктірген қаншама еңбекқор, мейірбан әрі ақ көңіл жандар тұратын елді мекендерге бастар жолдар байтақ жеріміздің бетін шиырлап жатыр. 25 жыл бойы қазақстандықтар елімізді дамытуға жанын сала қызмет етіп, күн сайынғы еңбектерімен өз үлестерін қосып келеді. Алып жатқан аумағына қарамастан, сіз бен біз үшін әрі-әрі маңызды Дархандаламыздың қалаларына бірге саяхаттауға шақырамыз. Астанадан ондаған шақырым жерде орналасқан 9 ауылдық округке бөлінген Шортанды ауданында 29 мыңнан аса адам тұрады. Аудан елорданы азық-түлікпен қамтамасыз ету белдеуіне кіреді. Астанадан солтүстік-батысқа қарай 30 шақырым жерде орналасқан Бозайғыр ауылдық округіне 3 елді мекен – Ключи, Төңкеріс және Бозайғыр ауылдары кіреді. 10 жыл бұрын бұл жер Елизаветинка деп аталатын. Ал тұрғындар саны небәрі 800 адам болатын. Бүгінде әрине аудан халқы едәуір ұлғайған. 10 жылдай Бозайғыр ауылдық округінің әкімі қызметін атқарып келе жатқан Гүлнар Омарованы әңгімеге тарттық. 5 мыңға тарта халық тұрады. Тек қана басқа елдерден емес, осы Қазақстанның түпкір-түпкірінен көшіп келген. Және де ауылымыздың еңбекқорлығы, сосын мынау бір жан-жақтан келген халық болғанымен де бір-біріне жат емес, өте бауыр басып кетті де. Округтегі әрі қара мал басы 4 мыңнан астам, ұсақ мал басы 5 мыңнан асады. Тұрғындардың шамамен 80%-ның жеке үй шаруашылықтары бар. Олар осы өңірді сонымен қатар Астана халқын сүт өнімдерімен қамтамасыз етіп отыр. Округтің экономикалық даму жағдайы қолайлы болғандықтан соңғы уақыттары Қазақстанның өзге өңірлерінен осында көшіп келушілер көп екен. Сол үш мектепте мысалы 694 оқушымыз бар. 694 оқушы былтыр ЕНТ-дан 20 шақты оқушы өтіп, сол Шортанды ауданы бойынша 5-ші орынды алдық. Үлкен колледжіміз бар, ауыл шаруашылық колледжі, оны да айтып өтейін. 300 бала оқиды, ол жерде кәдімгідей механизаторларды дайындайды, трактор, шоферларды дайындайды. Сосын жеке крестьяндардың шаруашылықтың иелерін дайындайды. Өндірістік сектордың да көрсеткіштері айтарлықтай. 2015-2016 жылдары Шортанды ауданының экономикалық дамыту бағдарламасы бойынша 18 инвестициялық жоба қолға алынған. Оның ішінде ауыл шаруашылығын дамыту, ағаш өңдеу, табиғи тасты өңдеу, жылыжай, карьер, ірі кірпіш зауыты мен диірмен жобалары іске асырылған. Дәл қазір мені жартастың үстінде демалып отыр деп ойласаңыздар, қателесесіздер. Табиғи тасты өңдеу зауытында бұл травертинді кесіп өңдеген соң, елді мекендердегі жаңа ғимараттардың қасбеттерін сәндеуге жөнелтетін болады. Туран Индастрия жауапкершілігі шектеулі серіктестігі 4 жылдай мәрмәр, гранит пен травертинді өңдеумен айналысады. Мұнда айына 10 мың шаршы метрден астам тас өңделеді. Өндірістік кешендегі ең жаңа технология кез келген өлшемдегі және стильдегі өнім жасауға мүмкіндік береді. Бізде гранит өзіміздің Қазақстандығы, Жамбыл облысындығы, Жамбыл Қордай облысының Желтау. Куртинский дейді, Куртинский ода Жамбыл облысындығы, Қордай бағана Желтаудан келді. Ал травертин Қырғызстаннан кіреді блокпен, сосын мінжерде кесіп, бағанағы размер-размермен 60-60-ға, 30-30-ға, қандай заказ болады, сондай заказбен кесіп береміз. Гранит екі түрлі неғылады, бірінші мына үстін, мінжерде полированный станок бар, бұны, майдалап. Ал екіншісі мен жерде үстін күйдіреміз, отпен күйдіру. Бұл отпен күйдіргенде бағана аяқты таймау үшін сырттарға, бағана лестницаларға сырттарға төселетін, қыста қардан бағана адамдар жығылмау үшін сол жөнінде, сол үшін сыртын отпен күйдіреміз. Ертеректе тасты қандай да бір формаға келтіру үшін екі қолдың күші мен ептілігі қажет болса, бүгінде ондай қиын жұмыстардың бәрін арнайы станоктар орындайды. Кесіп өңделген граниттің қалдықтары көшедегі жаяу жүргіншілер жолдарына төселетін мынадай тақталар жасауға пайдаланылады. Бұл станокпен күніне 15-20 шаршы метр осындай тақта жасауға болады. Бұл
Бұл тақталар төселген жолдар тек жарқын болашаққа бастасын деп тілей отырып, сапарымызды әрі қарай жалғастырайық. Бозайғыр ауылының тұрғындары үшін 20 жылдан аса толыққанды медициналық қызмет көрсету қолжетімді болмаған. Ал бір жыл бұрын ауылдың дәл ортасында адамдар ем алуға жақын маңдағы үш елді мекеннен келетін жаңа дәрігерлік амбулатория ғимараты салынған екен. Жаңа амбулаторияда келушілерді терапевт, педиатр, акушер мен тест дәрігері қабылдайды. Зертхана мен күндізгі стационар да бар. Жергілікті тұрғындар дәріханадан медициналық көмек көрсетудің кепілдендірілген көлеміне сәйкес түрлі бағдарламалар бойынша қажетті дәрі-дәрмектерді тегін алады. Жобаға жалпы 78 миллион теңге жұмсалған. Осы дәрігерлік амбулаторияны былтыр 8 маусымда берілді эксплуатацияға. Біз үш ауылды, осы Бозайғыр ауылы, Күлші деген ауыл бар, и Төңкіріс деген. Соларды медицинский обслуживание жасап отырамыз. Дәрігерлік амбулатория қызметтеріне сұраныс жоғары. Мекеме ауысымына 25 адам қабылдауға арналған болса да, нақты көрсеткіштер бұл жоспардан бір шама артық екен. Бізде жалпы 26 адам істейді, дәрігер, общий персонал. 26 адам, фаптар мен бәрімес дегенде, медсестралар бар ішінде, басқа рабочийлар бар, скорый помощь машинамыз бар. Біздің енді амбулатория 25 адамға нет рассчитаны ғой, бірақ біз не где-то в среднем 45-50 адам қабылдаймыз. Ауыл орталығында орналасқан балабақшаның да біраз тарихы бар. 1980 жылы салынған мекеме 1993 жылы жабылып қалған екен. Ал 2011 жылы балапан бағдарламасы мен республикалық бюджеттен бөлінген 65 миллион теңгенің арқасында қайтадан ашылған. Күрделі жөндеуден өткен бөбек балабақшасына балалар бүкіл ауданнан келеді. Мінекей 140 бала балабақшаға келіп жүр. Ата-аналар өте қуанышты. Біздің жұмысшыларымыздың саны 40-қа жатады. Оның ішінде 17 педагог маманы, 12 тәрбиеші. Бізде тәрбиешілеріміз үйірме жұмыстарын өткізеді, би үйірмесі, содан кейін умелые ручки деген үйірме. Балабақшадағы ойын алаңдары, мерекелік зал, оқшауланған демалыс бөлмелері, медициналық және тамақтандыру блоктары заманауи жоспарлаумен барлық нормалар мен талаптарға сай орналастырылған. Ата-аналар балаларын білікті мамандарға сеніп қалдыра алады. Дорожная карта занятости бағдарлама бойынша біздің тәрбиешілеріміз 6 тәрбиеші осы Щучинск қаласынан 3 айлық курс бітіріп, сертификат алып, осы балабақшада жұмысын бастаған. Балабақша ұжымы шығармашылыққа бейім екен. Тәрбиешілер балалармен бірге би билеп, ән айтып, сурет салып, тіпті қуыршақ театрының қойылымын ұйымдастырғанына куә болдық. Ал сіздердің балабақшада алғашқы жаттаған тақпақтарыңыз естеріңізде ме? Мені ұшақтар топы, менің сұмақтарын, мен жақсы көрін, үлкендерім балалар. Ой, қандай тамаша, көп рахмет саған. Диас салып отырған суретте туған жері Бозайғыр бейнеленген болса керек. Сіздермен бірге бұл өңірдің осындай жарқын бейнесін көргенімізге қуаныштымыз. Ал Дархандала бағдарламасы сапарын әрі қарай жалғастырады. Келесі аптада жүздескенше.